Қайырлы күн, эфирде Есіл ақпарат жаңалықтар қызметі, студияда Аяулым Жолмұханова. Ескірген материалдық-техникалық база, бәсекелестіктің әлсіздігі және жөнделген жолдарға бақылаудың болмауы. Құмар Ақсақаловтың төрағалығымен өткен алқа отырысында осы мәселелер көтерілді. Неліктен жыл сайын жолдарды жөндеуге қомақты қаражат бөлінеді, бірақ нәтиже жоқ. Әріптесім айтып берсін. Облыстағы автожолдардың сапасына қатысты көпсін айтылады. Мұны өңір башысы Құмар Ақсақалов алқа отырысында атап өтті. Жол активтерінің сапасы ұлттық орталығының мамандары 283 рет жолға шығып, 313 сынама алған. Нәтижесінде 347 заң бұзушылығы анықталды. Техникалық қадағалаудың жеткіліксіздігі көп жағдайда осындай ескертулерге әкеледі. Негізі әр нысанда жөндеу жұмыстарын жүргізу кезінде міндетті түрде бір маман жауапты болуы керек. Қалайда көбінесе сол адам бірден 4-5 учаскеге жетекшілік етеді. Соның салдары орындалған жұмыстардың сапасы сын көтермей жатады. Жолдардың жөндеу сапасын бақылайтын зертхана өте қатан жұмыс істеу керек. Мұрашылдыққа жол берілмеу қажет. Бұл заңмен тыйым салынған. Көп жағдайда жолға тексеріс жүргізілгеннен кейін оқылықтар табылады. Кейінсіздер барлық бұзушылықтар 100%-ға жойылды дейсіздер. Бұны қалай түсінуге болады? Онда біздің жолдар барлық кепілдік мерзімге шыдас беріп, қалыпты жағдайда болуы керек. Әдетте қағаз жүзінде бәрі жақсы, ал іске келгенде біраз сауал туындайды. Жыл сайын жолды қалпына келтіруге бюджеттен қыруар қаржы бөлінеді. Бұл тұрған 24,5 миллиард теңге жұмсалса, қазірдің өзінде 17 миллиард теңге бекітілген. Жүргізілген жөндеуге тиісті бақылау болмағандықтан шамамен әр екі жыл сайын жаңа асфальт төсеуге тура келеді. Құмар Ақсақалов бұл мәселені ерекше бақылауға алуды тапсырды. Кое-кто монополизировал рынок. Кейбіреулер заңдағы қайшылықтарды пайдалана отырып жауапкершіліктен құтылады. Бұл қалай болғаны? Бәрін ретке келтіру керек. Қабылданған шаралар туралы маған хабар беріңіздер. Өңір басшысы көліктік бақылау инспекциясының жұмысында сынға алды. Ауыр жүк таситын көліктер жол жабындысын айтарлықтай әсер етеді. Жолды құртатын көбінесе карьерлерден шығатын жүк көліктері. Былтыр осыған қатысты 90 әкімшілік хаттама толтырылып, кінәлі тұлғаларға қатысты 211 іс қозғалды. Енді жағымды жаңалықтарға ойыссақ. Жылдың қорытындысы бойынша облыста 813 шақырым автожол жөндеуден өтті. Облыстық және ауылішілік жолдарда қамтылған. Айталық 44 елді мекенде 189 шақырым жол қалпына келтірілді. Бұл мақсатқа бюджеттен 4,5 миллиард теңгеге жоқ қаражат бөлінген. В текущем году утвержден бюджет. Был 17,7 миллиард теңгенің бюджеті бекітілді. Оның аясында 378 километр жол қамтылады. Және 295 шақырым жолдың жөндеу жұмыстарын аяқтау жоспарланып отыр. Көше жол желісі бойынша осы жылы өңірдің барлық ауданындағы елді мекендердегі жолдарды жөндеуге 16,4 миллиард теңгеге қосымша сметалық есептер дайындалды. Тек республикалық бюджетті нақтылауға жет. Биылда автожолды жөндеуге ерекше көңіл бөлінеді, бірақ тиісті бақылаусыз алға қойылған міндеттерге қол жеткізу мүмкін емес. Өңір басшысы барлық жауапты органдарға осы бағыттағы жұмысты күшейтуді тапсырды. Нұрбол Балғабеков, Илья Кудряков, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі. Президент Қасым Жомарт Тоқаев жаңа Қазақстан құрамыз деді. Ол парламент мәжілісінің отырысында сөйлеген сөзінде халықты толғандырған көптеген мәселені қозғады. Мемлекет басшысы елде байлар мен кедейлер арасында үлкен алшақтық бар екенін айтты. Сондықтан бай бағландырға өздерінің қамын ғана ойламай, халыққа да тиістісін қайтару керек деді. Ол үшін халық қорын құруды тапсырды. Сондай-ақ мұғалімдер мен жастар мәселесін де сөз етті. Маған жастарға және олардың біліміне назар аударғаны қатты ұнады. Қалпына келтіруге елдегі кадрлық өзгерістер ғана емес, жоспарланған барлық реформаларды ықпал ететіні сөзсіз. Бұл банк және басқа да салалар. Көшбасшымызбен бірге жаңа мемлекет құра алатынымызға жарқын болашақ болатынына сенімдімін. Облыста өткен тәулікте 25 адамнан коронавирус анықталды, бір сырқат қайтыс болды. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының мәліметінше қазір жұқпалы аурулар стационарларында 172 адам ем алып жатыр. Емдеу мекемелері 17%-ға жүктелген. 7 адам карантин, 21 адам жансақтау бөлімшелеріне орналастырылған. Жалпы індет басталғалы өңірде 35187 адам КВИ жұқтырса, 32156 адам тәуір болып қатарға қосылды. 452 адам қауіпті инфекциядан қайтыс болды. Құрамында спирт бар 520 литр сұйықтық және шыққан тегі белгісіз 2500-нан астам қорап темекі Петропавл қаласы полиция басқармасының қызметкерлері. Құрамында спирт бар өнімдерді, сондай-ақ акциздік маркалары жоқ темекі өнімдерін сату және сақтау фактілерін анықтады.
Полиция қызметкерлері қала орталығы Бостандық көшесіндегі қоймадан лицензияланбаған алкоголь мен темекінің үлкен партиясын тапты. Тексеру барысында тауардың облыс орталығының 36 жастағы тұрғынына тиесілі екені анықталды. Нәтижесінде 520 литр алкоголь, сондай-ақ 259 блок темекі тәркіленді. Сараптама тағайындалды. Мы собрали материал, изъяли 520 литров спиртосодержащей продукции. Осы мекенжайды тексерген кезде ақпарат расталды. Біз материал жинадық. 520 литр құрамында спирті бар өнімді тәркіледі. Сондай-ақ лицензиясыз Қырғызстан өндірген 2591 қорап көлемінде темекін алдық. 463 бап бойынша процессуалдық шешім қабылдау үшін одан әрі сотқа жіберу үшін материалдар жиналды. Заң бұзушылықтың бұл түріне жеке тұлғаларға 15 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде әкімшілік айыппұл қарастырылған. Жыл басынан бері бұл Солтүстік Қазақстан облысы полицейлері тәркілеген лицензияланбаған алкогольдің ең ірі партиясы. Алдияр Жылқайдаров полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Осы уақытқа келіп түскен жаңалықтар реті осындай, мен өздеріңізбен кешкі жаңалықтарда қайта жүздесетін боламын.